Qanday жақсы білімді оқып жүргендеріңізді білуге сіздерге арнайы сынақтар дейді. Жақсы оқып, жақсы білімді көрсетеміз ба? Айса мұғалімімізді алға артта қалдырмаймыз ба? Ал ендеше бүгінгі сабаққа дайын болсақ, барлығымыз орнымызға отырайық. Al basma. Sulara қарап күн көрдік, төмен қарап жер көрдік, оңға солға бұрылып, ерген еді ер көрдік, үрген еді шер еді, ашамды мүлдет, бас емді. Ой, молодцы, қандай тамаша оқушылар, амандасуымызды көрсетейік. Ал ендеше амандасып болсақ, бүгінгі сабағымызды бастауға дайын. Ал көтенсеңіз айтамыз, бірінші өтейікші. Бірінші, келесің айтамыз, айтамыз. Бірінші абайдың шешіп атқан бірінші қандай? Тыңдап айтамыз. Байлық, ағылай, келесің айтамыз. Бірінші, содан қандай үш күн? Бірінші байлық денсаулық екен. Денсаулық дегеніміз яғни адам болуға қажет па? Біздің барлықтарымызға қажет па? Денсаулық болса бізде не болады? Жақсы жүреміз, алмаймыз. Яғни біздің жаңағы тақырып шығар. Үшінші бағытымыз жауабы бірінші байлық денсаулық дейміз, дұрыс па? Ендеше ары қарай біз сабағымызды жалғастырайық. Денсаулық зор байлық дейміз. Денсаулық зор байлық. Денсаулық зор байлық дегенімізді барлық жаңа сынақтан білдік. Бізге ең қажетті денсаулық деген адамның өміріне ең қажетті. Неше бір қатарға қараңыздар. Тазалық, саулық, денсіздік бекер айтпайды. Денсаулық ең бірінші не болу керек? Ана баласы.